Сәлеметсіздер ме балалар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Бүгін ақпанның 8-і, сабақтың тақырыбы анардың пайдасы бар ма? Сабақтың мақсаты: заттың атын, сынын, іс-қимылын білдіретін сөздерді қолдана отырып, сөйлемдер құрастыру. Иллюстрация бойынша ауызша және жазбаша тілде мәтін құрау. Балалар, бүгінгі сабағымызда қолданылатын жаңа сөздерді үйреніп өтейік. Анар, анар шырыны. Анар шырыны пайдалы. Бұл анар шырыны. Бұл анар шырыны ма? Өте жақсы балалар, тағы да бір қайталап өтейік. Анар, анар шырыны. Анар шырыны пайдалы. Бұл анар шырыны. Бұл анар шырыны ма? Грамматикалық қоржын. Балалар, қазақ тіліне тән дыбыстардың дұрыс жазылуы мен айтылуына назар аударыңыздар. Анар шырыны пайдалы. Шырын салқын. Шырын жылы. Шырын тәтті, дәмді. Шырын тәтті емес, дәмді емес. Шырын қызыл. Қазақ тіліне тән дыбыстарды тағы да қайталап өтейік. Салқын, тәтті, дәмді, қызыл. Жарайсыздар балалар, өте керемет. Бүгінгі сабағымызды меңгеру жолында әртүрлі тапсырмалармен жұмыс жасап көрейік. Балалар, алдарыңызда берілген суретке назар аударыңыздар. Тыңдаңыз, қайталаңыз, оқыңыз. Өткен сабақта өткен сөздерді есімізге түсірейік. Қандай шырын түрлерімен танысқан едік. Анар шырыны пайдалы. Шырын салқын. Қызанақ шырыны пайдалы. Сәбіз шырыны пайдалы. Шырын жылы. Апельсин шырыны пайдалы. Дұрыс айт. Айдарына назар аударыңыз. Пайдалы, салқын. Жарайсыздар балалар. Келесі тапсырма: сөйлемдерді бірінші бағандағы сөйлемді екінші бағандағы сөйлеммен қосып сөйлемдер құрастырып көрейік. Алма шырыны пайдалы. Сәбіз шырыны жылы. Қызанақ шырыны салқын. Анар шырыны тәтті, пайдалы. Мен де сіздерді осылай сөйлемдерді жалғастыра білді деген ойдамын. Айтылым әрекеті. Бірінші тапсырма. Сұрақтарға жауап беріңіз. Алма шырыны пайдалы ма? Алма шырыны қандай? Сәбіз шырыны қандай? Осы сұрақтың жауаптарын әзірлеңіздер. Ал балалар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өздеріңізді тексеріп өтіңіздер. Алма шырыны пайдалы ма? Алма шырыны пайдалы. Әрине балалар, алма шырыны денсаулыққа пайдалы. Алма шырыны қандай? Алма шырыны тәтті. Сәбіз шырыны қандай?
сәбіз, шырыны, дәмді. Жарайсыздар балалар. Әрине, сіздер де дұрысты жауап берді деген ойдамын. Келесі тапсырма оқылым әрекеті бойынша. Алдарыңызда берілген шырын түрлерін пайдалы ма, дәмді ме, тәтті ме, бәріміз бірге оқып көрейік. Үшінші тапсырма. Суретке қарап, сұраққа жауап беріңіз. Сіздердің алдарыңызда әртүрлі шырын түрлері берілген. Шырын пайдалы ма? Бұл қандай шырын? Шырын қандай деген сұраққа жауап беріңіздер. Бірінші суретте бұл алма шырыны. Алма шырыны тәтті, дәмді. Алма шырыны денсаулыққа пайдалы. Екінші суретте бұл қандай шырын? Бұл анар шырыны. Анар шырыны қызыл. Анар шырыны дәмді. Анар шырыны денсаулыққа пайдалы. Анар шырыны тәтті емес. Үшінші суретте берілген сәбіз шырыны туралы айтайық. Иә, сәбіз шырыны денсаулыққа пайдалы. Бұл сәбіз шырыны. Сәбіз шырыны өте дәмді. Төртінші суреттегі бұл қандай шырын? Бұл қызанақ шырыны. Қызанақ шырыны дәмді, қызыл және денсаулыққа пайдалы. Жарайсыздар балалар, дұрыс жауап бердіңіздер. Есте сақта айдарына назар аударайық балалар. Бүгін біз анар шырыны туралы өттік. Анар шырыны денсаулыққа пайдалы. Онда көп деген дәрумендер бар. Соның ішінде анар шырынында С дәрумені бар екен. Жарайсыздар балалар. Енді есте сақта айдарындағы жазылған сөйлемдерге назар аударыңыз. Шырын пайдалы. Бұл салқын шырын. Бұл жылы шырын. Шырын сөздеріне әртүрлі шырындарды алып, олар қандай деген сұрақтарға жауап беріп үйреніңіздер. Ал балалар, бүгінгі сабақтарда сіздер тақырыпты әңгімеге қатысып, өз ойларыңызды жеткізе алдыңыздар. Өз беттеріңізше шағын мәтіннен көптік, тәуелдік, жіптік жалғаулы сөздерді ауызша және жазбаша тілде қолдандыңыздар. Осы әрекеттер бойынша өздеріңізді бағалаңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар балалар.